Алматыда жалға берілетін баспанадан дау шықты. Астаналық зейнеткер Базатхан Тұрғанов 4 айдың пәтер ақысын төлеп, сан соғып қалдым деп көмек сұрайды. Бір 10 күн ішінде істеп беремін деп сондай сөзбен алдап қойды. Қазір 2000-нан 5000-ға дейін көтерді ғой. Қазір онсыз күніге таппасақ біз енді көшеде қаламыз да. Жарнаманың бәріне сенбесін, алаяқтар қазір көп. Алдамаймыз, өйткені ол не керек. Ертең өзім алдымнан бумеранг болып қайтады. Интернет арқылы жарнама беріп, оңай олжаға дәніккендерге жем болмау мүмкін бе? Журналист Жазира Бегалы пәтер жалдаушылардың түйткілін дау-дамайсыз шешуге кірісті. Дау-дамайсыз. Жұма күні. КТК-да.